Кезінде әлемдегі 4-ші ірі тұзды көл болған Арал бүгінде экологиялық апаттың символын айналды. Су көлемі 90%-ке, ал теңіз бетінің ауданы 4-тен 3-ке қысқарса, жағалау сызығы 150 километрге дейін шегінген. Алматы Менеджмент Университеті 1-ші мен 3-ші наурыз аралығында 80-ге жоқ волонтермен Аралдың құрғаған ұлтанында болды. Мақсатымыз бір, аймақтың экожүйесін қалыпқа келтіру, Арал теңізінің экологиялық апатының зардаптарынан қорғау. Көздеген мақсатқа жету үшін Аралға алғаш рет волонтерлер барып, Сексеуіл көшетін отырғызды. Сыр қорғаны Сексеуіл бұл Алматы Менеджмент Университеті бастаған жаңа экологиялық жоба. Бұл волонтерлік жоба. Алматы Менеджмент Университеті біздің миссиямызға сәйкес қоғамға әсерін беретін үлкен жобаларды бастап отырады. Осындай аралдың табанында Сексеуілді егу біздің қоғамымызға, біздің Қазақстанның табиғатына, экологиясына бір септігін тигізетін үлкен шара. Наш фонд реализует проекты по восстановлению и сохранению экосистемы Аральского моря. В результате Аральской катастрофы образовалась огромная пустошь, которая составляет ее общая площадь 5,7 миллиона гектар, а казахстанская часть составляет 2,2 миллиона гектар. Получается, основной проблемой является соли, пыли, вынос. И для того, чтобы, получается, решить эту проблему, единственным решением является проведение фетолесомелиоративных работ. На биылғы істелген шараның 24 жылдағы ең бірінші тырнақалды жұмысы, бұл осы волонтерлардың келуі, бұл Қазақстанның тарихында бірінші рет, Сексеуілдің қасиеті ерекше, бұл осы қазіргі мынау бірде бір құмды ұстап қалатын өсімдіктің бірі осы Сексеуіл. Сексеуіл қазақ халқы үшін, қазақтың сонау ұлттық құндылықтары ішіндегі бойтұмарының бірі деп айта аламыз. Бұл үлкен қасиетті ағаш, балта шаба алмайды, ара кесе алмайтын сол осы Сексеуіліміз біздің сайын даламызда өсетін ағаш. Оның қасиеті мысалы бір түбінің өзінде 4 тоннадан артық сол құмды ұстап тұрады. Жасап атқан шара ол жастардың шарасы, ол университеттің шарасы. Меніңше осы шараның ең маңыздысы жастардың экологиялық сана-сезімді, ұлттық сана-сезімді, адами сезімді ояту. Аралды тірілту мүмкін емес. Бірақ та осы біздің елімізді, біздің отанымызды, туған ауылымызды жақсарту, экологиялық жағдайды жақсарту ол қолымыздан келетін нәрсе. Я сама учусь на специальности инжиниринг окружающей среды, и меня всегда волновал вопрос экологии непосредственно в самом Казахстане. Я знала и слышала очень много про Аральское море, и мне самой хотелось увидеть вживую. И когда появилась возможность поучаствовать в решении проблемы, я, конечно же, откликнулась сразу. Я очень рада, что университет ЛМЮ совместно с Министерством экологии, геологии и природных ресурсов, да, создали такую программу, в которой молодежь может поучаствовать, увидеть, проявить инициативу. Ну, мне кажется, каждый казахстанец должен инвестировать свои ресурсы, да, вот, жизненные, либо материальные какие-то, для улучшения вообще, для улучшения обстоятельств в стране, потому что сейчас это основная экологическая проблема у нас. Проект с Аральским морем очень знаковый для меня, потому что в школе я углубленно изучала географию, в университете училась на эколога, и про Аральское море довольно много слышала и знаю. И мне хотелось не просто здесь побывать, но и привнести что-то хорошее, улучшить своей поездкой ситуацию с Аральским морем. Осы біздің істеп атқан, отырғызып атқан Сексеуіліміз өссе Қызылорда облысына, мынау Аралдың жағалауына, онымен қатар бұл бүкіл әлемдік проблема ғой Арал. Осыған бір пайдамыз тисе екен, осы еккен Сексеуіліміздің жартысы болса да шығып, мынау көшіп атқан құм мен тұзды ұстайтындай осы ағаштар өссе біздің болашақ ұрпақтарға пайдамыз тисе. Мы никак не вернем море, это естественно, но мы можем восстановить почву и улучшить наши земли, нашу родину и сделать его намного лучше.
Алматы, Талғар, Астана, Ташкент қалаларынан жиылған волонтерлер 3 күнде 1030 шақырымды жүріп өтті. Нәтижесінде Аралдың ұлтанына 5180 көшеті отырғызылды. Теңіздің құрғаған табанын орманды алқапқа айналдыру үшін тағы бір игі іс жасалды.